Сәлеметсіздер ме? Сіздерден үш сүйікті блогерларыңызға мені сыйлығымды апарып бердім. Ема! Ема! Что? Ты так лаконично. Он 3 минуты 50 после изаура стрижки. Mystery Box туралы естіген шығарсыңдар деп ойлаймын. Бұл туралы барлығы біледі. Мен бүгін олар ұйықтап жатқанда оны апарып беретін боламын. Олардың реакциясы маған өте қызықты болып тұр. Сендерге де қызық деп ойлаймын. Ескертемін, Даркнетқа кіруші болмаңдар. Бәріне сәлем, в общем. Барлығына сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Ұрлан қалам. Сәлем, достар. Сіздермен бірге Пазл арнасы. Менің есімім Әділ. В общем, бізге посылка келді Даркнеттен. Ол необычный посылка, ол өте қызықты посылка, Mystery Box деп аталады. Достар, міндетті түрде осы видеоға лайк басыңыздар, Бақытжан арнасына тіркеліңіздер, және Бақытжан өзінің подписчиктеріне осындай Mystery Box жіберу керек. Сондықтан лайк басып тіркеліңіздер, миллионға аз қалды Бақытжанда, қолдап кетіңіздер, барлығымыз бірге қолдайық. Бүгін өте қызықты видео, мен үшін вообще нереальный видео. Өйткені маған бірінші рет өмірімде Даркнеттен Mystery Box келді. Оны маған Бақытжан менің мекенжайыма жіберді. Мен қазір таңғалып тұрмын, екінші жағынан шок болып тұрмын. Неге десеңіз, өйткені Бақытжаннан кез келген затты күтуге болады. Алдымен ол мені түнгі 12-де кладбищеге алып кеткен. Достар, Бақаға қазір 5 сұрақ қоямыз. Егер де ол жауап берсе, бәріне дұрыстап жауап берсе, осы сұрақтарды видеоға саламыз. Баха, брат, береш? Срочно! Срочно, брат, срочный вопрос есть, брат. По-братски, брат. Бірлет қана сұрап тұрым ғой, келе салшы. Да. Сам, срочный. 5 сұрағым. 5 сұраққа жауап бере аласың ба? Давай. Бірінші сұрақ. Ең бірінші YouTube-қа түсірген ролигің қандай? Я ол Samsung-қа, короче, түсірген бе? Вообще, анаяқта түрім бытшат, удалить сам, вообще. Екінші сұрақ, брат. YouTube каналында удалить ететін ойын болды ма? Жоқ, вообще оған жоқ. Аудитория жайыз. Аудиториям тастай алмаймын. Үшінші сұрақ, брат. Саған подписчиктерің далада келіп, суретке түсіп, амандасып, ондай тема бола ма? Я, бәрмен амандасып, приколстасып, там фотоға түсіп. Жүрем, я. Төртінші сұрақ, брат. Бос уақытында не істейсің? Бос уақытында там әр түрлі кино вечер жасай алам, там. Или кейде Биномо мен уақытымды өткізем. Биномо? Я, Binomo. Ол трейдинг платформа, қосымша табыс қой былай айтқанда. Жатам, там, телефонмен, там, сделка жасап, ақшаны жасап, жүрем. Телефон барлық адамда бар, бірақ қосымша ақша жасайтын телефонмен бірінші рет естіп тұрмын. Я, давай, мысалы, көрсетейін ба, примерді. Міне, например, пример. Мен міне 500 теңге қойдым, үстіге барады деп. Мен көп үйренген болатынмын. Стратегиялар керек қой бұған. Көп үйрендім. Бұл Биномо-да өзінің нелері бар, блоктары бар. Сол арқылы үйренген болатын менде. Менде қазір VIP статус. Басында мен, типа, сомнение ставым. Ой, өтірік шығар деп. А потом өзім істедім, мен, например, қазір өзім көресін. Нау, қазір түге барады, по-любому, қазір астыға түсуатыр, қазір түге бару керек. Вот, например. Әнғара. Плюс 500. Көрініп тұрма? Плюс 500. Осылай мен жатамын да, такой, ақша жасап, там, жата берем. Сонда, брат, 1 минуттың ішінде жасап тастадың ба? Я, 1 минутта осылай жасай саласың, там күніне 1/2 сағат, 1 сағатымды кетеді. Соңғы 5-ші сұрақ қоямын да, и потом сен мен Биномо үйретесің по-любому. Давай қой, давай. Биномоны қай жерден жазып алған, брат, өзіме? Биномоны, короче, видеодан описаниясынан. Видеоның астына түсесің, описанияда ссылкасы болады, кіресің, тіркелесің. От души, брат. Одан кейін Бақытжан, Нұрлан үшеуміз тастанды замыкты түнедік. Одан кейін Даркнеттен бір посылканы аштық, оның ішінде шошқан денесі болды ма, өлі. Енді мынаны ашуға мен қазір таңғалып тұрмын, және екінші жағынан шок болып тұрмын, ішінде не бар екен. Бүгін бізде, достар, қызықты видео болайын деп тұр, өйткені бүгін маған Бақытжан посылка жіберген болатын. И маған айтты, соны видеоға түсіріп ал деп. Бірақ бұл қарапайым посылка емес, енді өздеріңізді видеоның атауына түсінген шығарсыздар. Бұл посылка дейтін Даркнеттен келген. В общем, қазір сол посылканы қазір ашатын боламыз. Мен уже алдым посылканы, кеше түнде келген болатын. Бірақ шынына керек қалай келгенін мен өзімде түсінбедім. Магазинге шықсам, есік алдында Басылқы тұр екен. Даже вот курьер даже есікті соқпаған ба, білмеймін, в общем, есік алдына тастап кеткен. Или Бақытжан өзі тастап кетті ма, шыны керек білмеймін. Қазір бірге көріп, сол Басылқыны ашатын боламыз. Көп созбай тез арада ашайық, достары. В общем, достар, міне осындай Басылқы, осындай коробка, сұрақ белгісі тұр осы жерде. Боксқа келетін болсақ, ол осындай, достар. Мінекей сұрақ белгісі үлкен тұр. Дәлі менде қазір сондай сұрақ белгісі болып тұр. Ішінде не бар екен? Сондықтан тез арада ашайық. Шыны керек бұл Майнкрафттағы лаки блокқа ұқсайды, достар, қараңыздаршы. Шынымен де, Майнкрафттағы лаки блок қой, ішінде не бар екенін білмейсің. Қазір бірге осыны ашатын боламыз. Маған шынымен де қызықты болып тұр, ішінде не бар екені. Бірақ сәл бір қорқыныш та бар, өйткені Даркнеттен келгесін білмейсің, ішіне не бар екенін. Вот реально кішкене бір қобалжу бар негізі. Бәлкім ішіне жақсы зат шығар, бәлкім ішіне жаман зат шығар. Бақытжан маған дым айтқан жоқ, вообще ішіне не бар екені туралы. Вообще дым айтқан жоқ, сол себепті маған қызық болып тұр. И бір жағынан сәл қорқынышты болып тұр негізі. Маған ашу өте қызық болып отыр. Так. Давайте мына жерден ашып жіберейік. Ал, достар, біздің посылкамызды, заказымызды қазір ашатын боламыз. Unpacking ба, unboxing ба, сондай жасайтын боламыз. Менде осындай пышақ бар, қауысымен ашатын боламыз. Қызық болып тұр. Реально, вот не бар екені ішінде. Реально лаки блок қон отырған. Қалай ашсақ болады? Арандашынан бәрін жақсы етіп тұрып жауып тастаған негізі. Так, астынан ашам мен былай. О, міне ашылып жатыр, нормально. Короче. Мана. Mystery Box. Ну-ка. Уайя. Надеюсь, шошқаның басы ішінде жоқ, достар. Не дегенмен Даркнеттен келген, сондықтан кішкентай қорқумен, опасениемен қарап тұрмын. Ай-я, достар, қараңыздар. Мынандай посылка бізде. Опа, коробканың ішінде коробка. Жақсы. Бұны біз түсіндік, достар. Реально не салды екен, реально қызық болып тұр қазір. Дайынсыздар ма, достар? Ал, давайте. Неше-нешен санаймыз. Давайте. 5-ке дейін сайық, давайте. Ай, қорқып тұрмын. Шын айтам, қорқып тұрмын. Өйткені бұл посылка маған кеше түнгі 12 мен 1-дің арасына келді. Мен содан бері ашқан жоқ, қазір таң атты, уже видеоны қосып, сіздермен бірге ашып жатырмын. Так. 1, 2, деп аштысын да, 3, 4, 5. Дайынсыңдар ма? Мен дайынмын. Опа. Е-ма, нағырақ. Что? Ё-майо, достар, ё-майо. Бля. Жарылмасын бірдене, реально вот андай болады, пуф деп петарды. Ема, бля, я чуть не обосрался. Еба. Ойбай, клаватрон ол, қара. Емайт, наңырақ. Ух ты. Машинаға үлі қойға болады ғой мұны? Емат! Дерске жатқан аңыры? Өшін? Қалай өшетін ау? Просто қараңыздар қазір. Достар, йо, қараңыздар! Рука! Ты ожидала? Қараңыздар. Что это? Что? Это... Ема... Ана жолы өлген жануарларын денесі болды. Енді осы жол адамның. Қазір ашып көрейік. Ема, достар. Просто посмотрите на это. Просто посмотрите, что это такое. Бақытжанмен жолықсам, осы өліктер, елестер, непонятные заттар. Тылсым дүние. Мынау чистый қол шабылған ғой. Иман. Ассаламу алейкум, Бақытжан. Рахмет саған осындай Mystery Box жіберген үшін. Бірақ жутковатый шын айтатын болсам, жутки. Айбай. Ары қарай не бар көрейік. Так. Біріншісі кетті. Опять не обосрался. Маска. Да. Сәл криповый лоу, но нормально. Кем спанена масканы? Кит-кика. Так. Хайгет на масканы. Хай, нормально оптума. Порхышты лау десек те батыр әлі. Бана мен ашқан кезде сразу көрдім бұл. Сәл кішкене қорқыт жүрді мені. Қоям салып. Да, чүзі мәрсен. Сима Ленд карнавальный набор. Блять, надо что-то... Чё за... Скоро. Надо что-то, чё уже коргонами, бля. Малский мерзат по отрык. Я же мотнем бухтал. Эй? Ну не. Наручник ты возьму. Наручник, прикинь. Наручник, прикинь. Опа, хара. Нях тағы батырым, білмеймін. Бірінші рет наручник тағайын деп отырмын. Құдай сақтасын. Бірінші рет, прикинь. Ем. Чего? Что? Теория соблазна дейді. Ёшкин свет, қараңыздар, достар. Бұл не, көрейік. Игра для двоих дейді. Эта игра поможет вам познать анатомию страсти, как доставить партнеру незабываемое удовольствие и достигнуть вершины наслаждения в постели. Айпа. Бұл видео плюс 18 болып кетті. Ашайықпа, ашып көрейік. Давайте, достар, ашып көрейік. Жесть, просто, достар. Что это такое, Бақытжан, айтшы маған, түсіндірші. Теория соблазна деген карточка. Ё-моё, Бақытжан, ай, ёшкин мой. Ішінде осындай заттары бар, қараңыздар. Карточкалар. Менің... Что? Достар, что это не был... Көттің жалаватыр, достар. Что это? Қараңыздар. Манандай жыныстық қатынасты жақсартып, партнермен жақсы бір түн өткізуге арналған карточкалар. Ужас. И сколько здесь карточек, достар, қараңыздар. Міне. Мына жерде мынандай красотка бейнеленіп тұр. Карта үшін рахмет, респект. Ары қарай ішінде не бар? Келесі бізде кружка. Қара кружка. Обычный қара кружка. Ішінде этикеткасы бар. Новый деген сөз, значит. Аша алмай отырмын, аш. Ішінде этикеткасы. Ну ладно, короче, достар. Кружка, қара кружка, бокал. А, мұнда сурет бар, қараңыздар. Плайн, бірдеңе тұр мұнда. Ема мен, мұнда секрет бар. На, чай құю керек, достар, чай құю керек. Қазы, осыған ішіне чай құятын боламыз. Мен уже ойлап атсам, қарапайым, қара кружка шығар деп. Но, оказывается, мұнда бір сурет тұр. Көріп тұрсыздар ма? Бәлкім чай құйғанда ашылатын шығар, ну. Қазы чай құятын боламыз онда. Достар, тоқтай тұрыңыздар. Қазы мен онда чай құям. Ал кеттік, ал, достар. Шай құйып жүрек кішкене. Шай ішіп едік па, чё там. Кайф, Даркнеттен келген бокалға шай құйып атырым енді. Мұндайды ешқашан күтпедім, шынына керек. Ал, міне шай құйдым, ал. Так, бірден өзгере ма? Вау, тоқтаңыздар, бірден шығып атырмын да. Тоқтаңыздар, шайды кішкене. Тоқтаңыздар, да, сүт құйу керек. Тоқтаңыздар, бұған сүт құйу керек. Точно айтам сіздерге, анау ақ шай болмаса көрінбейтін сияқты, мен ойымша. Қара шайда дұрыс көрінбейді. Қазір кішкене ақ қылсақ, мен ойымша бірдеңелер көріне бастайды сияқты. Бәсе, я, міне, вот енді. Көртістер мен не өліп тұрған мұнда? Не мұны? Бана байқаған жоқпын, достар, енді байқауатын, шын айтам. Гораздо. Короче, челик какой-то. И мунда, в общем... Ну, өздерді түсіндіріп керекмес шығар да, сіздерген о, не екен. Мынау не екен сіздерге түсіндіріп керекмес шығар да. Ну, в общем, мындай сурет тұрған чайды ішкен енді мен ойымша қате сияқты, бірақ... Ну, бокал есть бокал. Ешқандай чай жарылып кеткен жоқ, мына бокалға құйғанда. Тағы да бір көрсетіп жіберейін. Осындай бокал. Жақсы, бокалды көрдік. Так, масканы көрдік. Келесі товарларға көшейік. Яғни товар деп қойған ғой. Тағы да не бар екен көрейік ал ішінде. Келесі посылка. Е, мать наңғара. Қол ма? Оншырыкем қол. Е, мать наңғара. Пуф, сазғынай. Андай пластмасса сасыйды ғой жаман. Наңғара. Жесть па? Андай, надувной нәрселер бар ғой. Надувной кукла емес, андай нәрселер бар ғой. Пляжға там суға түсетін, сондай сасып отыр анау, жестко сасып отыр. Е, мать на. Бля, на чё за ней? Ладно, мынау ұнады маған, қатты ұнады. Қатты ұнады. Мынау мен не істеймін, білмеймін, мынау мен пранк істеуге болады ғой біреуге. Таныстарға, там жақындарға. Нағы күшсіз атын ады маған. Қолдары бар қара. Ничего себе қолдары ма. Машинаға іліп қоям мен ады. Так, келесі мұнда бізде Хэллоуин. Айтпақшы, Хэллоуин жақындап келе жатыр. Достар, қараңыздар. Мінекей тіз. Именно Бақытжанның тематикасы осы Хэллоуин. Бұл не тіз? Хоррор тиз дейді. Хоррор зубы. А, мынаны кисе болады, прикиньте. Қазір киеміз. Жөтел жын, достар. Короче, достар, қараңыздар. Онсыз ужастик болып жүрім. Түрім аса қатты ужастиктардан ерекшеленбейді, бірақ мынамен еще хуже болып кетті. Айкеш, мынаны төңге қору. Ё-моё, Бақытжан не істеткізбеді адамға. Енді ауызға түрлі заттарды тығатын болдық. Өте прикольный зат, мынамен прикольный фотосессия істеуге болады. Мен инстаграмда мынамен бір фотосессия болады. Кіріп лайк басып кетсеңіздер де болады, достар. Мында... Так, тоқтаңыздар. Киім ба, ну? Походу киім сияқты, ну. Қызға арналған киім сияқты, ну. Тоқтаңыздар. Жоқ, не мұнау? Вот да. Так, жақсы. Ашам сал. Уничтожаем. Ал. Тоқта, тоқта. Не мынау? Вот да. Признаки любви, твердая опора деймін ал дейді. Мынандай бір какой-то карточкалар бар мында. Тоқтаңыздар, не мынау? Ну, басқа киетін, да? Тоқтаңыздар, ну... Кешірім өтінем, мынаны былай алсақ... Ну, андай емес пе? Короче, ну... Медсестраның... Өзіміздің басымызға киіп айға. Қалай? Бұлай ма? Бұлай кием ананы? Осылай ма? Осылай сияқты, походу. Ну, не? Мында тағы бірдей бар, мынандай. Ну, белдік сияқты, походу. Тағы не бар? Тағы не бар, тағы не бар. Болды ма, бітті ма? Осы... Мынаны қалай кетті сонда? Мынаны типа... ішпеге олам ба, қалай ну? Тазыр, мұнда не көрсетіп тұр вообще, не мынау? Эротический набор! Эротический набор. Перед вами набор для влюбленных пар, которые любят погорячее. Разожгите огонь страсти, поднимите отношения на новый уровень и испытайте невероятное удовольствие. Состав набора 10 карт с фантами. Набор медсестры. Бассея, медсестра. Вы на приколе, да? Он сигас плюс тип трымында. What the fuck? Неме айналысып отырық бұл заще. Жақсы. Киіп алайық осыны. Так, аптечка. Медсестрамын, достар мен. Опа. Медсестра. Так. Наны сосын белге кетті, походу. Ну, белдікі ма, ненікі, ну? Түсінбедім мен. Походу, белдікі, ну. Дұрды бірақ, тоқта, елі белдікі мес па, ну? Басқа кеттің ба, елі, ну? Ну, қайсысы ненікі, ну? Вообще түсінбедім. Ладно, давайте карточки курить. Твердая опора. Партнерша упирается руками в стену и немного сгибает колени. Признаки любви. Маранов. Окей, ладно. Оу май. Ах, и вздохи. Короче, даже не айтар білмейм, что айтам, достар. Не айтар білмейм, өйткені мындай посылка, мындай заказ болады деп вообще ойламадым. Шыны керек. Бақытжан, не заказ бергенсің, реально. Ладно, окей. Қолданамыз ба бұны біз? Бәлкім скетчтарда керек болады шығар, ну. Типа медсестраны киіп аласың, шапка ретінде осылай. Ну, бірақ мына құлап атқан наған жоқ маған. Или тоқтап, ол былай тұра ма? А, ол былай тұрады, мен былай кием, да, оны? Бля, наңырай. Теория соблазна, Дима. Игра для двоих, Дима. Екі адамға арналған ойын. Сладкие мгновения. Сука, тупое ощущение. Ева, но не на. Ебаным позасыңдар. Ой, этот картинкасы. Мына көруге бола ма, пожалуйста, 18-ге толмаған адамдар, зрителден қашындар. Ой, 18-ге толмағандар, экраннан алыстаңдар. Трочно! 18-ге толмағандар, экраннан алыстаңдар. Мынаны қалай байлайды ма? Байлап кеш шеше майғап. Осылай далаға шықсана, не ойлайды екен адамдар? Ну, какой-то бір извращуга дейді по-любому. Короче, байладым, мынау не? Какой-то нәрсе нағырай. Что это? Мынау не үшін? Ой. Мынау не үшін? Не істейді бұл мен? Короче, мен өз түрімді көргейші. Ай, мынадан көргелдім өз түрімді, блядь, мынау ужас. Ятай, еще наручник тағы ол көргейді. Ну что за карточкалар? Теория соблазна. Ролевой ойындар ғой, ну, прикинь. Ролевые игры дейді. Барыпты, бля, чё за... Чё это, бля? Көрсетуге бола ма? Ёлт ваш мать. А? Партнерша ложится на живот, расставив... Охмай хуйня. Чтобы обеспечить себе опору, партнер может поместить руки с одной и с другой стороны. Бля, чё это, бля? Немені нәрсе, ёпта вашу мать. Немені нәрсе мынау, жесть қой. Полный жесть қой мынау. Әділ мен Нұрланға нелер түсті екен, не келді екен? Маған какой-то извращенский нәрселер келді. Какой-то извращенский вообще. Өзімді бір извращенец сана қаласына кішкене. Внутри вы найдете 10 карт. Экспозы, ролевые игры, маску, ленту дейді. Лента зачем? К меуни, блин. Ой. Ой, вообще ойламаш, короче, жындыма. Вообще ойламаш. Осындай, короче, не болды менде. Mystery Box. Ну, прикольно, прикольно. Мынаған рахмет. Мынаған от души, мынау какой-то күшті көрінеді, мынау. прям коллекционный бірдеңке сияқты мына қара. Және соңғысы тағы да теория соблазна. Тағы да достар, осындай Бақытжан саған не болып кетті? Не болып кетті саған? Плюс 18 заттарды жіберіп кеттің ғой адамға. Так. Маған өте қызық болып тұр. Өте қызық болып тұр. Мынау бізде ушки. Қалай сіздерге, достар? Что ты делаешь, Бақытжан адаммен? Что ты делаешь? Достар, мына құлақ қалай сіздерге? Прикольно ма? Мінеке, қараңыздар. Кішкене алыстып тұрайын. Мінеке. Прикольный зат осындай. Мынау анандай неге арналған ғой? Как это называлось, ё-моё? Кенетін ойындар бар емес па? Короче, достар, мында запретная связь дейді. Любовный роман, укус страсти. Он вампир, он вампир, она невинная девушка, ставшая жертвой кровопийцы. Дәлі мынау сияқты, бірақ мынаның пайдасы көбірек. Сондықтан, достар, білмеймін мен даже ешқашан, ешкімнен осындай боксты подаркты күтпеген едім. Маған өте ұнады. Бақытжан саған үлкен рахмет. Біріншіден маған шок болдым. Как всегда, что он делает дегенде, мына теория соблазна деген енді вообще сөз жоқ, сөзім жоқ, достар. Менде бір идея бар, достар, қазір көрсетемін сіздерге. Короче, клоун болып кеттік, кішігірім клоун болып кеттік, но все равно маған өте ұнады. Не дегенімен Хэллоуин жақындап келе жатыр, және Хэллоуинға как раз бұл Mystery Box бір көңілімді көтеріп жерді, және пайдасын тигізді деп айта аламын. Бақытжан саған үлкен рахмет. Бокс өте жақсы болды. Маған қатты ұнады, әсіресе осы карточкалар мен осы необычный одеждалар. Өте қызықты. Маған қатты ұнады. Бақытжан тағы да рахмет. Достар, міндетті түрде осы видеоға лайк басыңыздар. Бақытжан арнасына тіркеліңіздер. Және Бақытжан өзінің подписчиктеріне осындай Mystery Box жіберу керек. Сондықтан лайк басып тіркеліңіздер. Миллионға аз қалды, Бақытжанды қолдап кетіңіздер. Барлығымыз бірге қолдайық. Соңғы бір нәрсе бар екен мында. Так, ашамыз. Ну не? Оп, соңғы заказ, соңғы зат. Планы на день. Планы на день. Ну, походу, коврик қақсыт, шыны керек. Реально, коврик қақсыт. Планы на день. Реально, но коврик по. Тоқтанзаш, но реально коврик по. Мышканы астына қоятын. Қазір тоқтаңыздар, мен мышканды қоямын. Походу я осыны астына қоятын коврик. Шо, реально мен мышкамы идеально үйлесіп тұр, қараңыздар. Мына стикмон ба, челик ба, и мен бокалым екеуі бірдей екен. Қараңыздар. Екеуі бірдей. Біле, бәлкім алда Хэллоуин ба айтпақшы, білесіздер ме? 31-і Хэллоуин ғой. Бәлкім Бақытжан бізге әдей Хэллоуинға осындай товар жіберген бар. Мынандай қорқынышты маскамен, мынандай қорқынышты суреттермен. Шыны керек, басында мен қорқып кеттім да суретті көргенде. Мынандай бір әйел сізге қарап тұрса, мен ойымша сіздер де қорқып кететін сияқтысыз. Короче, не айтамын мен, достар? Рахмет Бақытжанға. Шыны керек, мен ойлап едім, бір андай қорқынышты товарлар болатын шығар деп, бір крест бірдеңе тұратын бар қазір, біреудің бір ұсталған киімі болатын бар, тағы бір сасыватқан бірдейлер болатын бар десем, жоқ, барлық товарлар таза көрініп тұр, қолданылмаған да жоқ. Қараңыздар, ну, коврик тап-таза прям. Ну, не айтам. Бақытжанға рахмет. Мынандай заказға, мынандай товарларға, мынандай подаркы ма? Подаркы десек те болады даже бұны. Ең ұнағаны маған бұл кружка. Вот. Өйткені менде как раз вот кружка керек болды маған, шыны керек, осындай черный, осындай минималистичный, ну бірақ маған минималистичный деп айту қиын енді. Чай с хуями. Ладно, окей, мынаны. Пьёшь хуйню деп айтқан кезде в натуре жиза болады енді, қараңыздар. Реально жиза. Бірақ менде коврик бар негізі, бірақ сонда да бұны өзімен бірге алып кетсем болады бір жерлерге қолдануға. Тек коврик ретінде емес, мен ойымша басқа нәрсе ретінде де қолдануға болады деп ойлаймын бұны. Болды, осымен бітті онда. Рахмет заказдарға. Бақытжанға рахмет. қызық болды шынымен де. Сіздерге видеоны аншар деген ойдамын. Бұл видеоға лайк басып жүріңіздер. Арна разылыңдар Бақытжанның. Мен де арнама разылсаңыздар болады. Нұрлан қалам артасына. Прикол. Қызық, қызық. Реально қызық. Андай конченный нәрселер емес, которые мен Darknet'тен заказ беремін, қымбатқа алып, ол сияқты жаман заттар жатпайды, отвратительный. Мында кәдімгі күшті подарктар жатады, короче. Ана сайтта сөйтіп жазылып тұрды. Просто подарки. Подарки близким деп тұрды анаяқта. Но подарки близким. Осындай видео болды, короче. Онда біз келесі видеоларда кездесеміз. Бүгін сіздермен болған мен Әділ және осындай Darknet'тен келген Mystery Box. Бақытжан, рахмет. Сау болыңдар.